Сәлеметсіздер ме балалар, бүгін сендермен практикум өтеміз. Анимация құру, Scratch бағдарламасында сендермен анимация құру үйренеміз. Ол үшін әдеттегідей сендермен біргелікте Scratch бағдарламасын ашып алуымыз қажет. Не Scratch бағдарламасына мен сендерге алдын ала бүгінгі жасалатын жұмысты дайындап қойдым. Yani bugün sizlerle biz mınajımızda jasağımız kajet boladı. Mıkıyat karayımız. Yani görüp durğandarınday, kazır mında fon. Bir neşe fon ausıp oturdu. Osı jımızdı sendermen jasaularımız kajet boladı. Ol ışın sendermen Scratch bağdarlamasına aşıp aldık. Sendermen bugün biz sprite'ten jımış jasamayımız. Sendermen bugün fonmen jımış jasaydın bolamaz. Ol ışın kajet emes sprite'te alıp tastayımız. Endi bizde jaŋa fon kajet boladı. Fonды жүктеп аламыз. Алдын ала интернеттен дайын суреттерді жүктеп алдық. Керегін таңдаймыз. Открыть батырмасын басамыз. Несенімен бірінші фонды таңдадық. Дәл осындай жолмен екінші фонды таңдап аламыз. Үшінші фонды таңдап аламыз. Тағы да сондай, яғни бірнеше фонды таңдап алуға болады. Енді сендермен бірінші фонды ақ болып тұрады, сондықтан ол бізге қажет емес. X-ті басып алып тастаймыз. Бізде 1, 2, 3, 10 бар. Енді сендермен келесі жасайтын жұмысымыз бұл дыбыс қою болып табылады. Ол үшін біз сендермен дыбысқа кіреміз. Енді осы дыбыста, міне мына жерде көріп отырғандарыңдай, дыбыс батырмасын. Мына жердегі бұрынғы дыбыс керек емес, X-пен алып тастап дыбысты тазалап аламыз. Енді жаңа дыбыс жазып алуымыз керек. Ол үшін біз загрузить звук батырмасын таңдаймыз. Алдын ала мен әнді компьютерге жүктеп қойдым. Жүктеп қойған әнімді таңдаймын да открыть батырмасын басамын. Міне, менде қазір дыбыс ән жүктелді. Біз сендермен қазір фон қойып алдық, дыбыс қойып алдық. Енді сендермен скриптілерді жазуымыз қажет болады. Оқулықтың 172-ші, 173-ші бетінде осы бірінші тапсырма берілген. Осы 173-ші беттегі скриптілерді сендер терулерің қажет болады. Әдеттегідей жалаушаны басу арқылы жұмысымызды бастайтын боламыз. Енді келесінде сендермен дыбысты қоямыз. Ол үшін біз дыбысты қосу батырмасын таңдаймыз. Неке, играть звук Төреғали. Содан соң сендермен біз всегда батырмасын таңдаймыз. Всегда, мінеке. Енді осының ішінде өлең айтып тұрған кезінде фон ауысу қажет болады. Сондықтан переключить фон дейміз, неке ана мен бала. Сосын ждать 2 секунд. Яғни 2 секунд фон тұрады. Біздің жағдайда 1 секунд, 1 дауып тастап 2 дейміз, неке 2 секунд тұрады. Сосын бізге не істеу керек? Келесі фонға ауысу керек. Міне, келесі фонға ауысады. Сосын және 2 минут тұрады. Мінекей тоқтатып тұрамыз, басып кетті. 2 минут тұрады. Сосын қайтадан келесі фон ашылу керек болады. Міне, бізде бірінші фон, екінші фон, үшінші фон. Енді тексеріп көреміз. Жалаушаны басамыз. Менің фон 2 секунд күтеміз. Следующий фон 2 секунд күтеміз. Следующий фон 2 секунд
Diyemez William Aytman kezinde. Dağdına jelde bizde. Şimdi görüyoruz. Ne? Bizde yine dıbısı fon ausıp jatır. Көңіл бөліп тыңдағандарыңа үлкен рахмет, балалар. Сіздерге берілетін үй тапсырмасы, компьютерде орындайтын мүмкіндіктерің бар болатын болса, онда 174-ші беттегі В деңгейдегі тапсырманы орындауларыңды сұраймын. Егер орындаған болсаңдар, оны телефондарыңа видео түсіріп, маған жекеме жіберсеңдер болады. Ал енді жоқ оқушылар болатын болса, оны жасауға мүмкіндігі жоқ оқушылар болатын болса, онда 172-ші беттегі 31-ші параграфты оқып қайталаңдар. Егер де түсінбеген сұрақтарың болса, маған қоюларыңа, жекеме жазып қоюларыңа болады. Жақсы, сау болыңдар.